Жалғастырайық. Мерке ауданында Владимир Савва атындағы нөмір 9-шы жалпы орта білім беретін мектепке лицейінде ата-аналардың келісімімен 12 мен 17 жастағы оқушыларға COVID-19-ға қарсы вакцинациялау жұмыстары жүргізілуде. Бұл күні 150-ге жуық оқушыға ақшта өндірілген Pfizer вакцинасы салынды. Бұл бойынша ата-аналарға бірнеше рет алдын ала түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Атап айтсақ, қараша айында Мерке аудандық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Дилдаш Кударова және аудандық ауруханадағы балалар дәрігерлері мектепке келіп, ата-аналарға толық кеңес берген. Мына жастар артымыздағы топтарымыз, болашағымыз осы жастар. Осылар аман болсын. Амандығын тілейміз. Сонымен бірге ата-аналардың әлеуметтік желілерінде вакцинациялау жайында, оның тиімділігі бала денсаулығына ауыр болмайтын жайында видео түсірілімдер жіберіліп отырған. Балаларға екпе жасату алдында жақсы тамақтану керектігі, қауалжымау және толық дәрігерлердің тексеруінен өтетін жайында да мәліметтер берілді. Осы бүгін нәтижелі дұрыс түсіндіру жұмыстарының арқасында қазіргі таңда 150 ата-ана өзінің рұқсатын беріп, қолхаттарымен ата-аналар өздері келіп, жаңағы медицина қызметкерлерімен жеке сұхбаттасып, екпе алып атқан процедураға өздері қатысып жатыр. Бүгін Сармолдай округының дәрігерлері мен медбикелері келіп, балаларды тексеруден өткізіп, вакцинациялау жұмысын бастады. Алғашқылардың бірі болып екпе алған Адина өзін жақсы сезінетінін айтады. Біздің сыныпта барлығымыз вакцина салдырдық. Барлығы жақсы, жарты сағат өтті. Ешқандай кері әсері жоқ. Балалар вакцинациясы алдында жақсы тамақтану қажет. Салдырғаннан кейін жеке бөлмеде оқшауланып отырады. Ата-аналар балаларының қасында болады. Біз үшін балалардың денсаулығы мен болашағы маңызды дейді ата-аналар. Қасымжан Байкүшіков, Альбина Советқан, Еркін Жасыбай, Жамбыл Ньюс, Мерке ауданы.